Karasanız nazlak durma. Bana Almatı, Taşkent. Gördünüz mü? Buna Temirlansız siz. Gördünüz mü? Buna pravo выездir. Sonun basın bayağı dört yağından cevap tısaymız. Sürüp bunağın dostum cesamayımız. Жолды жабуда алдын ала ақылдасып алған соң құрылыс компаниясының жол патрульдік полициясы мен Шымкент қалалық көлік бөлімінің өкілдері жұмысты бастап та кетті. Шаһардағы ең негізгі қиылыстардың бірін жаба салу оңай шаруа емес. Дегенмен жауапты тұлғалардың бірге жұмыс істеуінің нәтижесінде көлік нөпірін басқа көшеге бұрудың да сәті түсті. Бірақ әдегеннен ақ ұзынан ұзақ көлік тығыны пайда болды да қалды. Жол жүру қиын болып отыр. Бір сағат болды аяқтан келе жатқанымызды. Жол қиын болып отыр ғой, мына жаққа не салынайын деп жатыр. Жол салатын адам мост. Мост па? Астынан үстіне өтетін бола ма? 11-ші шілдеден 12-ші шілдеге қараған түннен бастап мұндағы 4 бағытқа көлік қозғалысы тоқтатылған. Осыған орай қалалық әкімдік Бекжан базар жанындағы жол айырығын айналып өту жолын ұсынады. Сонымен әуежай жаққа баратын болсаңыз, сізге автоорталық жанынан оңға бұрылып, Синойл жанармай бекетін айналған соң қайтадан Темірлан тасжолына түсу керек. Ал әуежай жақтан келе жатып, Шымкент орталығына жету үшін Темірлан тасжолымен келіп, мешіттің алдындағы оң жақ бұрылысқа түсу керек. Айта кету керек, әр оң жақ бұрылыста ашық сары түсті нұсқаулар орнатылып, айналып өту деп жазылған. Керек бағытқа жүру үшін сонда бұрылсаңыз жеткілікті. У нас объект получается переходящий. Бұл нысанның құрылысы өтпелі. Біз жылдың соңына дейін екі ауысымды жұмыс тәртібін енгізуді ұсынып отырмыз. Бұл мәселені енді мердігер мекемемен ақылдасамыз. Жыл соңына дейін Темірлан тасжолы немесе А2 тасжолының бойындағы учаскелерді пайдалануға беруге тырысамыз. Айта кету керек, бұл қиылыстағы жаңа жол айрығын салу жұмысына 1 миллиард 800 миллион теңге жұмсалмақ. Ал Шымкент қаласының әкімдігі тұрғындарға түсіністік танытқан үшін алғыс білдіріп, уақытша қолайсыздықтар үшін кешірім сұрайды.